Burunda da көршілес елдерімізден тікелей ықпал ететін, әлі күнге дейін сырттан патуаларды алуға тырысатын, өзімізде елімізде сайрам өңірін алатын болса, жастар қазақ тіліндегі уағыздардан гөрі өздеріне жақын өзбек тілінен уағыздар тыңдағысы келеді. Енді көбінесе интернет желілері осы мүмкіндік болғаннан кейін, ашық болғаннан кейін өзбек тілінде патуалар тыңдайды. Яғни сол негізде иланып, соны дұрыс деп көргеннен кейін кейбір тұстарында осындай келіспеушіліктер туындағанын байқап отырамыз. Өзбекстаннан былайша айтқанда бірінші ошақтың түскен жері осы жер болса, сайрамнан көп азаматтар соқты болды. Білесіздер, Ділмұрат дегенде, Оқтам Зауырбековте қарап тұратын болсаңыз, Абдурафи деген сияқты көп лидерлер осы ұлттан сайрам несіне шыққан болды. Біз бағыттап, имамдарымыз көп жұмыс жасалып жатыр. Азаматтардың көзқарасын өзгертуіне көп ықпал жасап жатырмыз. Өзіміздің Шымкент қаласындағы имамдардың да Telegram группасын ашты. Ол жерде 3000-ға жуық азаматтар отырады. Осы сайрам өңірінен тек қана өзбек тілінде күнделікті 100 шақты сұраққа сол жерде имамдарымыз жауап беріп отырады. Осындай жұмыстардың нәтижесінде өзіміздің ұлттық менталитетімізге сай түсінік, діни ұстанымға былайша айтқанда бейімделіп жатқан азаматтар көп.